Assalamu alaikum. Hoş gelipsiz benim kanalıma. Ben bugün sizlerge maloşlu kakao pirogni uz kulum bilen kanaka kılıp pişirgenimni sülep ve kursatıp gitemin. Bunun için kamır yasayımız içine naçinkini ili kremini uzu biz pişiremiz. Birinci min hazır sizlerge kursatamın kanaka kılıp kremimizni pişirgenini kiyin kamırını baskanını bu hazır kıyın vakitte üyde narsa bulgan nardan yasalgan bugün bürogumuz uzkurluğumuz bilen min hazır sürleymen kremi üçün gerek buladı süt gerek buladı şeker un krahmal, bir paket vanilin, bir stalovu kaşık sливочный май керек болады. Bunu pişirgende min kursatamın kanaka kılıp pişirgenini iyi toktatmastan her daim aylandırıp duruş kerek ikenin aylandırmasan süt yapışadı. Bunun için biz alamız 3 kaşık un, 3 kaşık krem şanti, 2 столовый кашык крахмал, кейін кокосовый стружка, шекер, ванилин и сүт аламыз. Мына қазір 1 литр сүтіні 1%-ны. Мында барын қоямыз. Қазір мына 3 қашық мында ұн қойдық 1 литр сүтке. Бұл біздің кремымыз үшін болады. Өзі біз пішіреміз. Мұның үшіне мен шекерні бетінің сүймеймен, мен әзгіна қоямын. Мұнда бір шашқыны тулы қойыш керек. Мен ярымыңына қойдым. Мұна мұнда 2 қашық крахмал, кукуруз крахмалы керек болады. Бұл крем шанты. Мұнда 3 қашық тоже. Столовый 3 қашық крем шанты. Қазір баралысын аралаштырып, мұны пішірге қоябыз. Хәр дайым мұны аралаштырыш керек. Мұны қазір бірінші біз ретті бітіреміз. Ретті бітіргеннен кейін плитаға қоябыз, пішіребіз. Әзгінәгіне ұтығыз болсынны көтермегіз. Тез ұянып шығады бұл. Әр дайым әйләндіріп тұрыш керек. Мұна көргеніңізде де нинді қойырды. Қазір мен бір пакет кокосовый стружка қойдым. Болса да мүмкін, болмаса да мүмкін. Мұна бір пакет ванилинді қойдым. Мұна біздің креміміз пирог үшін тайар. Қазір мұны 2-3 минут шынаққа пішіреміз де алып қоямыз. Мұна қамыры үшін өсімдік майы, 3 қашық какао порошок, 50 грамм май, 1 шашқы сүт, бұл ванилин өмені, и бұл ұн, 2 шашқы ұн керек болады. Мұна қазір пасудымызға, идішімізге 2 шашқы ұнны қоямыз. Ұнны қойғаннан кейін мұнда біз какао порошокны қоямыз. Какао порошокны 3 қашық алыш керек. 3 қашық кейін мен ванилин қойдым мұнда. Кейімді қойыш керек болады еші разрыхлитель. Ванилин біле разрыхлителім бір иді менім. Бір чай қашықтан алсағыз болады. Мұна мен қазір майны қойдым. Маргарин, чидр элеті, сливочный маслы, ниндіні болса сізнің, ниндіні яқтырсағыз, шуны қойышығыз мүмкін. Мұнда 75 грамм өсімлік майы. Қазір барын аралаштырып, майыбызны ұн білән бірге құм көбік ясайбызда кейін сүтібізні қошамыз. Әгер қарарақ болсын дейсәгіз, какаоны көбірек қойышығыз мүмкін. Мұна мен қазір сүтімні қойып, қамырымны басамын. Сүтінің бары кіріп кетмейді мұнда, әзірек дәжі сүтіміз қалады. Мұна менің қамырым таяр ұжы. Аны бек гүзел чырайлайды басамыз да, екеге бөлеміз. Мұнсы түбіне қойырға болады, ішіне пасудымыздың әмінсіне біз ұзын-ұзын ленталар кесеш үшін керек болады. Мына қазір қамырымызды жаямыз да,
Pasudan alabız minik büyükrek, to is nosu uzunraq, mana 26 santimetrlik kerak, miniki 38. Pirogubiz büyükrek bolar idi. Men mana pasudaga qarab qamırımnı yoyaman da, hazır içine qağası koyup qamırımnı içine yaylaştıraman. Yanların moy bilan, qatı moy bilan yana sürtüşügez kerak bo'ladi. Mana men qo'yib qo'ydim hozir qomirimni. Biz suvga qo'ygan edik kremamizni. Buning tubin obязательно vilka bilan teshib chiqarish kerak. Mana bu bizning tishgan kremimiz qotdi. Hozir uni go'zal chiroyli etib yoyamiz. Buning ustiga boshqa qo'ysak ta bo'la желатиннан қойсақ та була түрлі нәрселер білен, рәңгілерін өзгертіп. Мен бүгін просто полоскалар қойарға болдым. Мына бұл азғына қалған қамырымны яямында, аннан полоскалар кесіп, үстіне, мұны пычақ біле кесіп шығамында, үстіне кубик-кубик тіземін. Bu qamır aytganimdagide üstelge yabışmaydı. Bik güzel, bik çıraylı. Bu bizning qamırımız mine azginagina yetmedi. Yanlarına dağın urup kuyuş kiraydı. Bu paloskagina yetti. Min azıra kaldırganmın. Dozasın min kuşkanlarının azgina kubaytsagiz de buladı. Bik güzel, bik çıraylı, bik tatlı pirog çıkadı. Çay içişge bağlılar bilendi. Üzlerinizge de kardeşleriniz bilen, ortaklarınız bilen yığılıp çay içişge bir güzel, bir çıraylı, tatlı bu bugün biz kılgan. Aytkanımdagi de min sizlerine barınızını da çakıramın. Вкусные блюда народов деген kanalım var YouTube'a. Mina min hazır koydum печка. Мында 160-170 градусов 35 минутка керек болады. Соңынан әзгіне суытып шығарамыз да. Көргеніңіздегідей чай ішішке біздің молочный какао пирогымыз даяр. Өзі біздің қолымыз біле пішірген. Бік гүзел, бік чырайлы, бік татлы шықты бұл біздің. Әйткенімді каналыма келігіз. Абуна болыгыз, яккан видеороликларыма лайк коегыз. Мына мен пирогымны кестим. Көргеніңіздегідей, нинди гүзел, чырайлы чыкты. Чай ичишке бик гүзел. Өзибез пиширгени бигрек татлы болады. Мен барыгызга да тилеймин. Сау, саламат болыгыз. Бу күннәре бизнең үтеп кетсин. Барыгыз да өзегезгә ихтият болың.